вот его соперник Уранс Атабалдиев является дебютантом. Профи дебюта әскери самбадан спорт шебері және де Мухаммед Умар спорт клубының өкілі, оның жеке бапкері Асиев Талай, Қырғызстан, Ош, Уран, Сатыбалдиев. Ал енді құрметті қалымдар мен мырзалар, октагонның қызыл бұрышындағы палуанды қошеметпен қарсы алыңыздар. Жасы 23-те. Бойы 184 сантиметр, салмағы 93 келі, панкратионнан спорт шебері, жекпі-жектен спорт шебері, әскери самбадан спорт шебері, қошемет Манарбек Шайхелау! Итак, есть, безусловно, разница в росте у бойцов. Уран Сатыбалдиев 192 сантиметра против 184 от Манарбека Шайхенова. Из команды «Стоп». Итак, первый раунд. Напомню, что два раунда по 5 минут нас ждет. Шайхенов, Манарбек, Казахстан. Красный угол и синий угол. Сатыбалдиев, Уран из Кыргызстана. Для Урана это дебют, для Манарбека это третий поединок в рамках профессионального ММА. До этого он закончил два поединка досрочно удушающим приемом под названием гильотина. Так что все внимание на экраны. Первый раунд. Правосторонний стойки сейчас работает Манарбек. Поединок начинается неспешно. Пошел вперед кыргызский файтер. И поднимает очень жестко апперкотом. Попадает точно в подбородок. Нокаутом одерживает победу Уран Сатыбалдиев. В глухой нокаут отправляют нашего бойца Манарбека Шайхенова. Уран буквально первая же атака. Я думаю, никто не ожидал такого результата. Но до начала поединка мы прекрасно представляли, что это тяжелая весовая категория. Все может быть, но не так быстро, не так скоротечно. Учитывая тот факт, что Уран все-таки является дебютантом, не такой большой опыт выступления, тем не менее, первая же атака, прижал к сетке и очень здорово попал апперкотом точно в подбородок. Надеюсь, что Шахенов Манарбек никаких серьезных травм не получил. И желаю этому бойцу скорейшего выздоровления, конечно же. И мне хорошо же, да? Манарбек Баурмызга қолдау бер көрсетіп қояйықшы. Бәрекелді, көп рахмет. Өзінің қарсыласына шын жүректен алғыс білдірдім. Шынында да бұл Уран үшін өте маңызды жекпе-жек. Міне, айқын басымдықпен, нокаутпен алғашқы раундтың шамамен 12 секундында жеңіске жеткен бұл жігіт әрине қазақ жігітіне алғыс айтуды ұмытқан жоқ. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл кездесуде 29 секундта жеңіске жеткен Уран Сатыбалдиев, Кыргызстан, Ош. Я Кыргызстанның жігіті міне, Уран Сатыбалдиев жеңіске жетті. Және Кыргызстаннан келген біздің қонақтарымызда естелік суретке түсуде. Әрине, қынжылып отырмыз іште, өйткені біздің осы өкілі үміт артқан спортшыларымыздың бірі. Өзің бар кереметін көрсет алған жоқ, бірақ әріптесім айтып өтпекші, бұл ауыл салмақ, сондықтан да бұл жерде мен деген шеберлердің өзі мұндай сәтсіздіктен қашып құтыла алмайтындығы түсінікті. Бұл жердегі бұл нокаут біздің жігітіміздің әлсіздігі емес, бұл қорғаныстағы сәл ғана жіберілген қателік. Ал қателік кімде болмайды дейсіздер, сондықтан да әрине біз Манарбекке келесі жекпе-жектерде жақсы өнер көрсетуге тілектеспіз. Ал Уран Сатыбалдиев әскери самбоның шебері өзінің